Ölmüş. Yeni menzilmiş. Боран. Боран. Өтінем кетпеш. Мен сен жақсы көрем. Жоқ. Жоқ. Бәрі бітті. Олай баш. Біз бір-бірімізді сүйеміз ғой. Ну, ты, как всегда, вовремя, как часы. За это вы меня и цените. Ну, проходи. Кому будем делать? Сейчас увидишь. Хорошо. А, кстати, возможно, она будет сопротивляться. Да не такое видали.
Я все. Уже? Я этим 10 лет занимаюсь. Да ты его дольше собирал. Я пойду. Я сейчас подойду. Вполне. Насколько срочно? Могу до завтра подождать. Хорошо, я постараюсь. Здесь полная информация. Угу. Мне нужен только загранпаспорт. Я понял. Ну, это, конечно, только Виктор. Между нами. Я, как всегда, могила. Я знаю. До встречи. Не болды? Тауып болды. Есім дейді ма? Жоқ. Алып жүріңіз. Неше күнге келдің? Бүгін жұмысым бітсе, ертен кешке қайтам. Асықсың ғой. Қалатын едім, білесің ғой. Мүмкін ертең киноға барып қайтайық бәріміз бірге. Мені киноға бармағанына 20 жыл болыпты. 20 жылда бір мәрте барып қою керек. Маған да біраз болыпты. Сол студенттік кезеңнен бері бармағаным мынау деймін. Шын ба? Қандай қызық кино болып жатыр? Білмеймін, интернеттен қарау керек. Барып қарай берейін бе? Бір жақсы боевик тапшы. Қойшы, көңілдігіне көрек та. Ал өзіміз қыдырып қайтайық кешке. Жарайды, тек кеш қалмайық, е? Томи жалғыз қалуға қорқады. Әрине. Шайыш. Жұмыстың реті осылай. Демалыс жоқ. Осындай сапарға келгенде болмаса. Не істейсің енді, осылай жүресің. Мүмкін Астанаға келіп тұрасыңдар. Көй, ол жақсы оқ. Шын айтам, бірге тұрамыз. Білмеймін, ол жағын ойланбаппын. Бір жақсы жұмысқа кіресің. Таныстар бар, Құдайға шүкір. Томирис мектепке барады, қасымызда гимназия бар. Білмеймін, Томирисің барғысы келмеуі мүмкін оның папасы осы жақта ғой. Үйреніп кетеді, кішкентай ғой әлі.
Оның үстіне мен Томиристі жақсы көрем. Шайырсыңш? Что с ней? Да все нормально. Гемоглобин, кажется, низкий. Скоро определим. Пару дней полежит, и все будет нормально. Я могу с ней поговорить? Да, конечно. Ее перевезут в палату, поставят ей капельницу, затем будет можно. Сейчас пройдите в регистратуру, нужны ваши данные. Хорошо. А где это? Ну, туда прямо пройдите. Сәлеметсіз бе? Сәлеметсіз. Дәрігер осында пациент тіркеуге жіберіп еді. Айта беріңіз. Жарты сағат бұрын есім білмей түскен қыз. А, иә. Аты жөні? Омарова Мадина. Қай жылғы? 96 жылғы. Мекен жай? Әуезова 98. 25-ші квартира. Болды ма? Иә, болды. Сізге бір өтініш бар еді. Қандай? Жаңа қыздың үйіне хабар бересіз бе? Өзіңіз неге хабарласпайсыз? Сіз хабарласаңыз дұрыс болар еді. Жарайды, керек емес. Телефон номерін айтыңызшы. 395 87 45. Алло. Оспанова Мадинаның үйі осы ма? Иә, 4-ші қалалық ауруханадан хабарласып тұрмын. Жоқ, Мадинаның жағдайы жақсы. Тек талып қалған болмаса, қазір есін жиды. Аха, жақсы, сау болыңыз. Рахмет. Шаршап кетті. Жақсы. Болды, киімдерін алып келе бер. Вроде все нормально. Ну и хорошо. Ертең тағы бір рейс осын. Дайын боламыз. Осын ертерек бітірікші. Сауды қашан? Талғат оның өзі айтады. Біздің жұмыс қыздар дейінді. Все хорошо, шеф. Дайын боламыз. Жарайды. Жақсы. Не болып жатқанын түсіндірші. Саған ойымды оқу болмайды. Түріңе не болған? Мен айтасын. Өзімді ойла. Бұран, осы уақытқа дейін қайда болдым? Білмегенің дұрыс.
Ол сенің қарындасыңа қатысты ма? Мен сен айта алмаймын. Түсінші. Қанша күтсейін? Айтшы. Мадина. Мен сен лайықты емеспін. Енді бұрынғы бұрын жоқ. Басқа қалаға кету керек. Күтпе. Боран. Өзіңе сақ бол. Боран. Сәлеметсіз. Мадинаға не болды? Бәрі жақсы. Қазір демалып жатыр. Сау болыңыз. Боран, тоқташ. Екеуміз сөйлесуіміз керек. Орталарымда не болып жатқанын білмеймін. Шынымды айтсам, екеуің екі жаққа кетіп қалсаңдар қуанар едім. Бірақ қызымның қиналғанына қарай алмаймын. Жалғыз балам ғой. Бақытты болса дейм. Ол енді мені көрмейтін болады. Өте берем. Одан енді ештеңе шықпайды. Ол күндіз түні сен ойлайды. Түріне қарасам жүрегім ауырады. Кешіріңіз кінәлім. Маған салсаң, Боран, қазір екеуміз сөйлеспейтін дедік. Бірақ бәрі біздің қалауымыздай бола бермейді екен. Менің де қателесуім мүмкін ғой. Сенің қандай адам екеніңді де білмеймін. Бірақ қызым жаман адамды жақсы көреді деп ойламаймын. Сондықтан оның қалауына қарсы емеспін. Кешіріңіз, біз солай шештік. Мен кеттім. Мәдинаның аяғы ауыр. Балаңды ойла. Ей, сенің көлің ба? Келесің ба? Алло. Алло.
Қандай көмек керек? Рахмет, өзім таңдайым. Шарет, керек болсам шақырарсыз. Жақсы маған көмектесіп жіберші. Қандай кітап іздейсіз? 12-де қызға қандай кітап алсам болады? Түсінікті. Ана жақты көрейік. Бұл жақта ересектерге арналған кітап тұр ғана. Осы жақты қарап көріңіз. Қызыңыз қандай жанрды ұнатады? Білмеймін, бәрібір сен. Онда мынаны көріңізші. Я не верю в монстров. Авторы Сашар Луис. Ужас па? Жоқ, бір баланың оқиғасы туралы. Қазір бәрі осы кітапты алып жатыр. Жарайды, онда осыны алайын. Онда кассаға барыңыз. Рахмет. Че, ешкім жоқ па? Пока ешкім келген жоқ. Шөлде кеттім. Соқ қиясыш. Ой, рахмет. Сен осы Тараздансың ба? Қачу? А так, таныс бір қыз бар еді. Әсел дейді. Танымайды екен. 95 жылға Таргуда оқыған. Мен Таргуда оқиды деп естіп пе? Жоқ, жай сұраған ғой. Сәлем. Сәлем. Кеттік па? Кеттік. Қайда барамыз? Білмеймін. Онда тамақ ішейік, мен де қарным ашты. Жарайды. Мен саған кітап алдым. Я не верю в монстров. Оқпын? Жоқ. Мен кітапты ағылшын тілінде жақсы көретін оқығанын қайдан білдіңіз? Менің қайда жұмыс істейтінімді білесің ба? Жоқ, шынымен сұрап тұрмын. Шешеңнен сұрап алдым. Бауырым, спасай. Пива ғой, тез. Тез, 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 тез. Қалайсың, Боран? Жаман емес. Шотам, тағы дұрдың ба? Біздікі күнде ғой, бауырым. Өмір солай. Шөлді қапсың ғой. Нұрлан келсе қазір, ішкізбейді. Рөлге отыр деп. Қайда орысыңдар? Рейске. Ачы. Жай сұрадым. Ачы сұрауы болмай ма? Өз жұмысың істе. Не аласың оң? Чо, сен жұмысың ерекше ма не? Сен пешкасың. Түсіндің бе? Өз ордыңды біл. Сөзіңе жауап бересің ба? Істе аласың. Пешка екенің рас қой. Орланға сен тұрсың ба не? Өз сөзіме өзім жауап бере алам. Жігіттер, қойыңдар. Осы тұрған жеріңде сындырып тастайын. Істеді ғой қолынан келсе. Жыныма тиме. Жібер, жібер. Қолынан келмесе айтпа. Жібер. Керек емес. Не болып жатыр? Ал мен қолым зындырып бастады. Қолын емес. Саусағым. Стволан бұл дейді, менші мақайды. Кім бастады? Ғабит ствол алып шықты. Анам бөлінсе алып бізді.
ана өзіне көп алып жүр. Орына қойын ба? Араласпа, өздері шешіп алады. Онда аналарға айтам, ертең келеміз деп. Неге? Енді жалғыз бармайын ғой. Ғабиттің қолын қарасаңшы. Борандау, пусын екі әйт. Одан да жалғыз барғаным дұрыс. Саған көмек түсетін жігіт керек. Ғабитке қарағанда борандайын тұр. Ғабит өзіміздің жігіт. Я ему доверяю. Так тупой он. Долго не протянет. А на Бурана я рассчитываю. Ты его потихоньку в тему вводи. Тебе тоже надо расти. Долго так будешь бегать? Я, Марлен. Айтқан болсын. Мен сен үшін соңына дейін барам. Нұрлан, я тебя ценю. Сенің бұлай жүргенін мен қаламайым. Хорошо. Біз бары берейік па? Қыздарды өздерін қалдырып, қайтып көле өресінде ол, мен аңғарға бармай. Ұқтым. Көмектесейін бі? Жоқ, жоқ, өзім. Мен бар жатайын. Жақсы, не бола ғой. Шай дайындар. Асық бір шай. Гамбургер ұнады ма? Мхм. Бірақ бәрібір. Қуырдаққа жетпейді. Қуырдақ майлы ғой. Мхм. Бірақ мынау жайнан сияқты. Көрдің бе? Жегенге де ыңғайсыз. Зато модно. Картошкасы дәмді екен, иә? Иә. Осыған дейін қайда болдың? Шынды айтайын ба? Аха, мен де енді тек шындықты айтатын боламын. Келістік. Жұмыстан болса ұялмадың. Мен оны бәрінен маңызды деп түсіндім. А қазір бір нәрсе өзгерді ме? Жоқ, енді менің кезегім. Жарайды. Дайындал. Қазір. Я жду. Шешең мен туралы. Не дейді? Енді шынымды айтсам, жаман заттар айтқан жоқ. Құрбыларының көзін шеде мақтап отырады. Енді сен ғой. Маманы әлі жақсы көресің бе? Білмеймін. Енді біраз уақыт өтті. Ол да мені жақсы көрмейтін шығар. Мүмкін. Бірге болғанымыз қалайсың бе? Әрине. Бірақ біз бірге Астанаға кететін шығармыз. Неге? Маманың танысы Астанаға барасың ба деген. Мамам қарсы емес секілдім. Қандай таныс? Қанат аға. Кеше осы жайлы сөйлескен. Жарайды. Шешең мен өзім сөйлесем. Жей ғой. Мхм.
көлікпен жүрсің бе? Иә. Кеттік. Марлен, сенің бір темаға кіруіңе рұқсат берді. Қандай тема? Талғатты білесің бе? Жоқ. Талғат Марленнің шефі. Из бывших авторитетов. Сейчас больше бизнесмен. Казино, игровые залы. Оно много, короче. И? Есть у него бизнес черный. Девушками торгует. Марлен его курирует. Сонда қазір қыздарға бар жатырмыз ба? Иә. Қанша болды бұл темада жүргеніңе? 7 жыл. Марлен саған сеніп жүр. Мүмкін оны күде дұрыс шығар. Сен айбет пе ғабет үшін? Өзінен де бар. Кейде бала сияқты. Мен де артық кеттім. Нормально бәрі. Оны бала кезінен танимын ба? Бірақ бірдеңе сеніп тапсыру қиын. Ақымақтау. Қалың қалай балам? Жақсы. Мәмнат шош. Йо. Анар шырына, қан көбейтеді. Басың ауырып тұрған жоқ па? Сәл ғана. Шаршағаннан шығар. Ана жастықты бере сұр. Тісін ауыстырайын. 2-3 күн асықпай демалып ал. Жұлдызға хабарласып, ескертіп қойдың ба? Йо. Кеше айтқам. Анықтама қағазың бар, әбден демал. Сабақ қайда қашар дейсің? Қапы не дейді? Әкең әлі айтқам жоқ. Естем. Боран енді ермейді. Бір жөні болар балам. Оның кеткенде дұрыс шығар. Аяғыма ауыр деп айтқан жоқ мұ? Айту керек пе еді? Оны ауруханада көрген. Сөйлестіңіздер ма? Бәрін айттым. Мам, неге айттыңыз? Білсін. Оның қандай адам екенін көрдік. Ол ондай емес. Осылай тастап кеткен адам қандай болады, айтшы балам. Әбден көзім жетті. Өз баласын тастаған адам ертең сені де керек қылмайды. Саған ондай адам қажет емес. Жарайды, оны болды. Ұмытайық шығын. Жақсы. Ұмытқаның дұрыс. Өзіңе де жеңіл болады. Шырылыңдыш.
Все, қалайсында жеттілер. Сразу талып келіндер ме? Иә. Бұл жерді мен жақсы білемін. А бұл бірге жұмыс жасайтын жігіт Толик. Қисық қайда? Қисықты менттер ұстап алған. Походу сұрауға алып кетті. Қыздар қайда? Жүр, жүр, тек тастай. Мен сені қайдан көрдім? Білмеймін. Қай жақсы? Тарасы. Не болды? Жай ешің.